Сәлеметсіздер мен достар, бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. Тоқаев Өзбекстанға мемлекеттік сапармен барады. Президент 21-22 желтоқсан күндері Өзбекстан Республикасына мемлекеттік сапармен барады. Мемлекет басшысы Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзиевпен келіссөз жүргізіп, екі жақты әлеуметтік іс-әрекеттердің өзекті мәселелерін сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық және көлік-транзиттік ынтымақтастықты одан әрі нығайту перспективаларын қалыптылайды. Бұл туралы Ақорда хабарлайды. Сондай-ақ олардың өмірдік және халықаралық күн тәртібін қарастырады. Мемлекеттік сапар аясында бір қатар екі жақты шарт пен келісім қол қойылады деп жоспарлап отыр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.